Түркістан облысы аумағында вирустан сақтану үшін блокпосттар қойылған болатын, соның бірі Түлкібас аудандағы шақпақ бекеті. Қазіргі таңда бұл орында жұқпалы дерттің алдын алу жұмыстары күшейтілген. Нәтижесінде 2500-ден астам Нұр-Сұлтан және Алматы қалаларынан келген азаматтарды тексерістен өткізіпті. 18 бен 19 наурыз аралығында жүргізілген сақтық шаралары кезінде ауру жұқтырғандар тіркелді ме? Бұл туралы арна тілшісі тарқатсын. Қазіргі таңда елімізде коронавирус індетіне шалдыққан азаматтардың саны күн санап артуда. Соңғы мәліметтерге сүйенсек, ауруға шалдыққан азаматтардың барлығы Нұр-Сұлтан және Алматы қалаларынан анықталып отыр. Осыған сәйкес, сақтықта қорлық жоқ дегендей, Түркістан облысы Түлкібас ауданы Шақпақ бекетінде Нұр-Сұлтан және Алматы қалаларынан келе жатқан азаматтардың барлығы тексерістен өтіп жатыр. Көріп тұрғандарыңыздай, жұмыс барысы да қызу жүргізілуде. Нақтырақ айтқанда, Түлкібас ауданы әкімінің айтуынша, 25 медицина маманы азаматтардың толықтай қан қысымдарын өлшеп тексерістен өткізсе, полиция қызметкерлері тәртіпті қатаң бақылау алған. Мемлекет басшысының 16 наурыздан төтенше жағдайлар жариялануына байланысты күні кеше 18 наурыздан бастап тікелей облыс әкімі Өмірзақ Естайұлының тапсырмасымен Түркістан облысы Түлкібас ауданының Шақпақ бекетінде тексеру жұмыстары басталды. Бүгінгі күнге дейін 2500-ден астам адам тексеруден өткізілді. Жалпы келіп жатқан халықтар Алматы қаласы және Нұр-Сұлтан қаласының облысымыздың тұрғындары түсіндірме жұмыстарын дұрыс түсіндіріп, дұрыс қабылдауларын айтып, тексеру жұмыстарын жүргізудеміз. Тексеруге облыстық денсаулық сақтау басқармасынан 5 жедел жәрдем бригадасы жұмыс жасауда, 6 тепловизорымыз бар, және де ішкі істер департаментінен 4 экипаж, және аудандық ішкі істер бөлімінен жалпы 15 қызметкер жұмыс атқаруда, СЭС қызметкерлері. Жалпы бұл жұмыстарымыз алдағы уақытта да заң аясында жалғасын табатын болады. Әзірге екі бірдей мегаполистен ағылып келіп жатқан азаматтардың саны көп. Қуаныш қора Шақпақ бекетінде тексерістен өткендерден әзірге вирустың белгілері анықталмаған. Денсаулық сақтау министрлігінің келтірген мәліметінше 19 наурыз күні Нұр-Сұлтан қаласынан тағы 7 адам коронавирус жұқтырғандығы тіркелген. Жалпы жұқпалы дертке шалдыққандардың саны 44-ке жетіп отыр. Бүгінде коронавируспен ауырған азаматтардың саны күн санап артуына байланысты барлық сақтық шаралары күшейтілуде. Мақсат Тоқсанбай, Бағдат Төрехан, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.